Канадада өткен аптада жеткіншек атыс ашқан мектеп бұзылып, жаңадан салынады. Ла-Лош қаласының мэрінің қызметін атқарушы Кевин Жанвье осындай мәлімдеме жасады. Оқыс оқиға кезінде оның жалғыз қызы көз жұмған болатын. Жанвье мырзаның айтуынша, ғимарат тұрғындарға қайғылы оқиғаны еске салады екен. Айта кеткен жөн, 23 қаңтарда Ла-Лош қаласында 17 жастағы жеткіншек үйінде екі бауырын атып өлтірген. Артынша қаскөй мектепке барып, оның ішіндегі адамдарға оқ жаудырған. Салдарынан мұнда да екі адам көз жұмды, тағы жеті кісі жарақат алған. Дәрігерлер олардың жағдайын ауыр деп бағалап отыр. Қазір күдікті қамауда отыр.